Биыл қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі алаш қайраткері Мағжан Жұмабаевтың туғанына 130 жыл. Осыған орай қаладағы нөмірі 137-ші мектепте әдеби шығармашылық кеші өтті. Рухани шара кезінде ұлт болашағы үшін күрескен ақынның өмірі мен шығармашылық жолы айтылды. Оқушылар рухты жырларын оқып, сахнада өнер көрсетті. Сондай-ақ әдеби сазды кешке елімізге танымал дәстүрлі әншілер қатысып, көпшілікті бір қуантты. 137-ші жалпы білім беретін мектепте Мағжан Жұмабаевтың аты берілгендіктен біз бір жыл болды. Бұл Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдық мерейтойын тойлатып атқанымызға. Осы жыл аяқталғаннан кейін осы желтоқсан айында жабылуын жасап атырмыз. Сонымен қатар 16-шы желтоқсан тәуелсіздігіміздің 32 жылдық мерейтойына да арналып жатыр бұл іс-шара. Мағжан сияқты қаншама тәуелсіздік таңсаған, бостандық таңсаған, елдік таңсаған қазақтың классикалық халық композиторларының әндерімен бүгін шашу шашып арнайы құттықтап келуге бұйырған екен келдік.